Достар сәлем, сіздермен бірге WeProject және мен Асқар. Қозы құрпеш баянсұлы күні, нақтырақ айтқанда ғашықтар күні таяп қалды. Бұл мейрамды қазақстандықтар 2011 жылдан бастап, 15 сәуір күні аттап келеді. Ендеше, қазақ халқының ежелгі ең ерекше шыңайы махаббат хикаясы қозы құрпеш мен баянсұлы жыры туралы айтып берейік. Айтпақшы, бұл жырдың бірнеше нұсқасы бар. Біз шөже ақының нұсқасымен бөлесеміз. Ноғайлы жұртында Сарыбай мен Қарабай атты екі бай болады. Жыр олардың аң аулауынан басталады. Әйелдерінің жүкті екенін білген соң, екі бай алдын ала құда болысады. Көп ұзамай оларға сүйінші хабар жетеді. Сарыбай ұлды болғанын, ал Қарабай қызды болғанын біледі. Сол кезде Сарыбай құдалықтың қарғы бауы ретінде Қарабайға өзінің Айбас есімді қолын береді. Бірақ Сарыбай аңшылық кезінде аттан құлап, ұлы қызыны көре алмай қаза табады. Уақыт өте келе Қарабай өз уәдесінен тайып, қызын жетім ұлға бермеймін деп жер салады. Ол аулымен бірге Аягөзге көшуге бел буады. Ноғайлының биі Сұлтанғазы Қарабайды ерлікке шақырады. Сол жиында Қодар есімді жергілікті палуан Баян сұлуға ғашық болады. Қыздың әкесі оны Қодарға беруге шешім қабылдайды. Бұл сәтте Айбас Баянға келіп алтын айдар шоқ белбеу жарым бар, соны әкелемін деп атқа мініп, қозыны әкелуге аттанады. Жол жөнекей Айбасты Қодар мен оның құлдары қоп жетеді. Айбас олардың бүкіл жылқыларынан атып жаяу қалдырады. Бір топ атталарды жөнсе де Айбастың өзі адасып қалады. Бұл арада қозы батыр жүгіт болып өседі. Бірде ол шешесінен баян туралы сұрап біледі. Атасқан жарын табу үшін ол Аягөзге аттанады. Жолда ол Айбасты кезектіреді. Аягөзге жеткенде қозы бір тасша қойшының киімінің киіп алады. Киінінен қойға шыққан баянға жолығады. Сол танысқаннан бері қозы мен баян 3 жыл бойы қазақ дәурен кешеді. Тіпті бірде баянның жеңгесі қозыны қыздың үйінде көріп, шешесіне жеткізеді. Оған баянның анасы «жатса жатсын өз жары» деп жауап береді. Алайда қыздың жеңгесі Қодарға жақ еді. Мұның бәрін Қарабай білгенде, ол Қодармен бірге қозыға көр қазып, өлтірмекші болады. Қозы бұл тұзақтан қашып шығады. Қауіптің әлі де тұнып тұрғанын біле тұра. Шоқтерекке тығылады. Оның халін баян қара тұрғайы арқылы біліп отырады. Бірде тұрғайды қырғи қуғында құс баянның жеңгесінің шапанына келіп тығылады. Бірақ жеңгесі оның төбе жүнін жолып өлтіріп тастайды. Торғайдың өлердегі шоқ деген сөзінен Қодар мен Қарабайлар қозының жасырынып отырған жерін біледі. Шоқ теректе алаңсыз ойықтап жатқан, қозыны жатқан жерінен атып өлтіреді. Баянның қабырғасы қайғыдан қайысады. Ел жұрт көшкенде баян жұртта қалады. Қодар баянға көңіл білдіріп, «Маған тей», дейді. Баян оған «Тейін, бірақ қозыны бір көрсет» деп жауап береді. Шоқтерекке барғанда баян салқын су ішкісі келгенін айтады. Оның өтініш бойынша Қодар бұрымынан ұстап құдықтың түбіне түседі. Қыз бұрымын қиып, құлығын іске асырады. Кейін қозыны жанына барып, зарлап жылайды. Көзі үлініп кеткенде 40 шілтен қызға аян беріп, қозыны 3 күнге тірілтеді. Ғашықтар 3 күн, 3 түн бас қосып бақытқа бөлінеді. 3 күннен кейін қозы қайтадан өледі. Бірақ 41 қызыр кезігіп, ғашықтарға 31 жыл жұбайлық өмір береді. 31 жыл өткенде екеуі қызырдың аянымен Аягөзге келіп, қозы о дүниеге аттанады. Баян тағы да жоқтап жылайды. Бұл кезде қыздың жанына бір топ керуен келіп, баянға ғашық болады. Құдарға бірлесіп бейіт орнатады. Баян арасындағы ең ақылды ерге
тиемін дегенде жігіттердің бәрі қырылысып кетеді. Баян бұл арпаласты қолданып бейітке кіреді. Онда өз-өзіне қол жұмсайды. Осылайша қозы көрпеш пен Баян сұлудың мөлдір махаббаты ел арасында белгілі болды. Аңыз бойынша қоз ғашық Шығыс Қазақстанда Аягөз өзенінен бойында бір күмбездің астында жерленген. Екеуі мәңгілік махаббатын о дүниеден тапқан деседі. Бұл хикая қазақ халқының құнды мәдени мұрасы. Қозы көрпеш пен Баян сұлу күні мөлдір махаббат пен шынайы сезімдердің символы. Баршаңызды келе жатқан мейраммен құттықтаймыз. Сізде өз жұбыңызды тауып, махаббатқа бөленіңіз. Сіздермен болған мен махаббатқа сенетін Асқар келесі кездескенше.